Аты жөнім Бақыт Исаевич. Мен 72-де жасым бар. Осыдан 18 жыл бұрын жүрегіме ота жасатқан адам. 2 аорта коронарный шунт тұр. Мына 1,5 жыл бұрын осы денсаулығым қайтадан сыр бере бастады. Мына кеудем ауырып, давлением көтеріліп, ентігіп, содан кейін мына Биэпиктің, мен туыстарым Биэпиктің өнімдерін жасуша қорегін туралы айтты. Соны алып ішіп, 4-5 айдан кейін қайтадан обследованияға бардым. Маған тағы да не қоямыз деген, стенд қоямыз, кардиостимулятор қоямыз деп. Ана бәрін тексерген кезде бәрі тамаша болып шықты. Сосудың бәрі көбісі тазаланған, стенд қоюдың керегі жоқ, кардиостимуляторды қоюдың керегі жоқ. Қазір Құдайға шүкір, жағдайым мыңда бір жақсы. Мен сейітте қарасаңыздар, менің билеп жүрген биім бар, тоқтамай билеймін, өйткені денсаулығым өте тамаша. Аға, сіз қандай өнім іштіңіз осы Биэпик компанияда? Элеф, жаңағы түнде ішетін акселер, рестор акселер слип, плюс жаңағы бикардия. Бикардия деген бұл керемет нағыз мына жүрегінің дімкасы бар адамдарға шығарылған дүние, өте тамаша. Осы мен ТикТокта әрдайым шығып, қазір 5000-нан аста подписчигім бар. ТикТокта бәрін осыны айтам. Қазақтың керемет сөзі бар, әр қазағым жалғызым деп. Сол ұран болып қалмау керек, әр қазаққа жеткізу керек, айту керек, көрсету керек. Шәкәрімнің керемет сөзі бар. Естігенді ұғып ал дейді, ыдысың болса құйып ал дейді, ұнамаса құмарың сілкініп тастап шығып ал дейді. Рахмет аға, рахмет сізге.